Қытайдың орталық банкі юань курсы есептелетін валюта қоржынын кеңейтті. Оған 11 жаңа ақша бірлігі қосылды. Бұл доллардың күшеюіне байланысты ішкі валюта нарығындағы өзгерістерді тұрақтандыруға бағытталған шара. Жалпы доллардың соңғы айларда күшеюі юаньды девальвацияға ұшырата ма деген күдік тудырды. Сарапшылар бұл Қытай валютасының әлсіздігінен емес, қазір ақш валютасына қатысты дамушы елдердің ақшасы құбылып тұр дегенді айтады. Алайда жаңартылған индексте баста ойыншы ретінде ақш доллары қалып отыр. Бірақ оның үлес салмағы 26.5-22.5%-ке дейін төмендеген. Жалпы ақш федералды резерв жүйесі негізгі мөлшерлемені көтергеннен кейін доллар бағамы өсіп отыр. Былтыр юань долларға шаққанда 6.5%-ға құнсызданған. Қоржынды кеңейту трейдерлерге доллар бағамына ғана емес, жиынтық индекске де сүйене отырып, дұрыс шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Бұл ақш валютасы өсімінің әсерін жеңілдетеді. Юан бағамы ең алдымен экономикалық жағдай мен басқа да ішкі факторларға байланысты екенін ескерген жөн. Сондықтан қоржынның өзгеруі дұрыс бағамды анықтаудың тағы бір құралы болмақ.